Тараздағы көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде жарылыс болды. Осы оқиғаға байланысты президент тапсырмасына сай мемлекеттік комиссия құрылып, апаттың орын алу себебімен ендігі атқарылар істі үйлестіруге пәрмен берілді. Төтенше жағдайлар комитеті тарапынан қажетті техника мен мамандар жұмылдырылды. Тараздағы апат туралы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа үкімет басшысы Асқар Мәмин шұғыл баянды. Президент тапсырмасына сай құрылған комиссияны премьер-министрдің орынбасары Жеңіс Қасымбек бастап Таразға ұшып кетті. Осы орайда тілшіміз Руслан Бақытбекұлы тікелей байланысқа шығып, оқиға барысын баяндамақ. Руслан, нендей мәліметіңіз бар? Армысыздар, оқиға Тараз қаласындағы 9-шы мөлтеке аудандағы көп қабатты тұрғын үйлердің бірінде болған. Жарылыстың жойқын болған соншалық бірнеше отбасы үйіндінің астында қалып отыр. Өкінішке орай осының салдарынан 2 адам қайтыс болып, 6 адам зардап шекті. Қазір олардың барлығы ауруханаға жеткізілген, ішінде кәмелеттік жасқа толмаған балалар да бар. Сондай-ақ қолдағы бар ақпар бойынша, қазіргі таңда мына жарылыс 2-ші қабатында болған, үйдің 3 қабат, 5 қабатты үйдің 3 қабаты бірдей опырылып ортасына түскен. Алдын ала болжам бойынша жарылыс мына жатын бөлме мен қонақ бөлмесінде болған деген болжам бар. Қазір мамандар бұл бағытта жұмыс жасап жатыр. Сондай-ақ бұл жарылыс газдан болған деп отыр мамандар. Дегенмен де қазір бұл анықталу үстінде, салдарынан 15 пәтер зардап шегіп отыр. Қазір жедел түрде штаб құрылып, арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Маңайдың барлығы толық оқшауланған. Қазір барлық күш құрылымдар осы жерде. Сондай-ақ айта кететін жағдай, қазір толық зерделеу жүріп жатыр. Тағы да айтатын болсақ, қазір осы нақты неден шыққан бірінші кезекте анықтау үстінде, ал зардап шеккендерді үймен қамтамасыз ету, тамақ пен жылы киіммен қамтамасыз ету жағы қарастырылған. Қазір осы жердегі жақын маңайдағы 41-ші мектептің спорт залы дайындалып, қазір сол жерде ыстық шай, барлық жағдай жасалған. Қазір толық мәліметті ресми түрде осы жерде баяндауға облыс әкімінің бірінші орынбасары Орынбеков Бекболат Серікбекұлы тұр. Бекболат аға, айтыңызшы, жағдай қалай болды? Таңғы сағат 6:21-ге төтенше жағдай департаментінің службасына арнайы қоңырау келген. Тараз қаласында 9-шы мөлтек ауданы Мыңбұлақ дейміз, 62-де 1980-ші салынған 90 пәтерлік үй жарылыс болған. 3-ші подъезде бүгінгі таңда ең біріншіден арнайы комиссия құрылып, жедел жәрдем жұмыстары тиіс шаралар атқарылып келе жатыр. Үйдің бәрі қоршалып, бүгінгі таңда өзіңіз көріп отқандай құтқару жұмыстары да аяқталып келе жатыр. Екінші мәселе, негізгі бұл подъезде 15 пәтер бар болатын. 15 пәтердің ішінен 3 пәтердің ішінде жаңағы өзіміздің ең ауыр жұмыстар, жаңағы зақым келген болатын. Әрине жаңағы арнайы комиссия құрылып, бұл адамдарға ыстық тамақпен қамтамасыз ету, жылыжаймен жанында 41-ші мектеп спорт залында жұмыс атқарып толық шешімін тапты. Екінші мәселе, жаңа өзіміздің 13-ші мөлтек ауданында бір өзімді кезінде мынау тұрғын үй жинақ банк бағдарлама салынған бір үйіміз бар. Соған арнайы бір подъезд толық 20 пәтер дайындап қойдық. Үшінші мәселе, қайтыс болған 2 адамға бір әйел бала, бір ер азамат, ол кісілерге арнайы көмек көрсетілетін болады. Зардап шеккенге 6 адам негізгі жаңағы жедел жәрдем станциясына жеткізілді. Оның бүгінгі таңда 2-і қалды. 14 жасар бала операция істеліп жатыр, 4 адам қайтып кетті. Негізгі қысқаша осындай. Бүгінгі таңда өздеріңіз көріп отқандай осы жерде 30-тан астам техника жұмыс атқарып жатыр. Әр службалар өзінің құтқару қызметкері, өзіміздің ұлттық гвардиясы, ұлттық қауіпсіздік комитеті, прокуратура арнайы бұған байланысты өзінің іс қозғап болып отыр. Сол себептен алғашқы болжам бойынша толық қазір өзің көріп отқандай негізгі мына өзіміздің газ нысандарын дұрыс пайдаланмау себебінен анықталып осындай шешімге әзірше келіп отырмыз. Жұмыс тергеу жұмыстары бәрі жүргізілуде. Осыған арнайы мемлекет тарапынан премьер-министр орынбасары Жеңіс Махмұл Қасымбек келе жатыр. Толық осы жерде тағы да комиссия жиналып, нақты шешімдер қабылданатын болады. Негізгі бақылауда өзіміздің белгіленген алгоритм жұмыстарына сәйкес толық жұмыс атқарып келе жатыр. Бекболат Серікбекұлы, тағы бір мынандай сұрақ. Негізі бұған дейінгі болған оқиғаларда жарылыс ас бөлмесінде болады. Бұл енді бұл жағдайда бізде қонақ күтетін зал дейміз ғой, сол жерде болып отыр ғой. Не себепті бұған
Оған енді өзіңіз біліп отқандай, онда біз ойладық, егер осы газдың жаңағы утечка дейміз, мына өзіміздің асық бөлмелерде болатын болса, бұл жерде көбісі жаңағы үш этаждың айтып отқан екі этаждың плиті перекрет кеткен жерлері негізгі жаңа қонақ бөлмесін деп отыр. Бұған енді біз ешқандай жағдай айтуға алдын ала болмайтын шығар, себебі тергеу амал біткеннен кейін, толық комиссия шешім қабылданған кейін, біз ресми түрде мәлімет беретін болатынбыз. Жұмыстар таңғы сағат сол жеңістен жұмысын атқарып келе жатыр, өзіңіз көріп отқандай, уже жұмыстар енді аяқталды. Қазір енді бір сағат көлемінде толық өзіміздің тағы да комиссияның қорытындысын жинап, нақты шаралар қабылданатын болады. Негізгі өзіңіз көріп отқандай, жұмыстың бәрі шешіліп келе жатыр. Әрине, жағдай оңай емес, бірақ мемлекет тарапынан, облыс әкімі тарапынан, облыс әкімі жаңа өзі комиссия басқарып отырып, нақты тапсырмалар бар, ол мүлтіксіз бәрі орындалатын болады. Рахмет. Иә, жағдай жалпы осындай. Қазір ресми өкілі, өңіріміздің ресми өкілі жауап беріп отыр. Біз жағдайды бақылауда ұстайтын боламыз. Алдағы уақытта бұл туралы тағы да қосымша жаңалықтар болса хабарлап отырамыз. Жаңалық күтіңіздер. Руслан, рахмет. Ақпарат күтетін боламыз. Естеріңізге сала өтейін. Бізбен Тараздан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Руслан Бақытбекұлы болатын.